Армысыздар, ардақтағайын, 7-ші арна эфирінде әдеттегдей жар-жар телеклубы. Олын ұяға, қызын қияға қондыру қашанда ата-ананың басты парызы болған. Он үште отау есі деп ата-бабамыз бекер айтпаса керек. Жар-жар телеклубының басты мақсаты өмірлік жарын таппай жүрген сүрбойдақтармен армандағы жігітті жолықтырғысы келетін әсем аруларды табыстыру. Бағдарламаның жүргізушісі мен Данагүл Темірсұлтанова, ал кейіпкерлерге ақыл айтып пікірлесіп отыратын ене Гүлнар Жақыпова, және те бағыт-бағдар беретін астролог Гүлназ Шәріпова. Сонымен бүгінгі басты кейіпкерімізбен таныстырайық. Олай болса, экранға назар аударамыз. Байкенжеев Ернар Тұрдыбайұлы 1977 жылы қазан айының 28-ші жұлдызында Түркістан қаласы Бабайқорған ауданында дүниеге келген. Негізгі мамандығы еңбек пәнінің мұғалімі. Бұл сала бойынша көп қызмет етпеген Ернар жеке кәсіпкерлікпен кейіннен қазақ еліндегі белгілі телеарналардың бірінде ресурспен қамтамасыз ету бөліміне ауысып кетеді. Руы жауғашты. Ернар бос уақыттарында кітап дүкендерін аралап, жанына жақын кітаптарды сатып алып, оқығанды ұнатады. Үнемі ізден үстінде жүретін азаматымыз бүгінгі күні отбасын алдыңғы қатарға қойып, отау құрғысы келеді. Болашақ жарының жайдары, ашық мінезді, сыпайы, ер азаматтың сөзін екетпейтін, күлімкөз ару болғанын қалайды. Саламатсыз. Қош келдіңіз. Қош келдік. Кіммен келіп отырсыз? Досым Ерболат. Сіз үйленгенсіз бе? Да. Көп болды ма үйленгеніңізге? 12 жыл болды. 12 жыл болды. Ал енді Ернар, жасыңыз 32-де, 34-те. Осы уақытқа дейін енді өзіңіздің бірнеше біліміңіз бар екен, жақсы жерде жұмыс жасайды екенсіз. Осы уақытқа дейін енді бір арумен сөз байластырған жоқсыз ба? Енді осы уақытқа дейін арумен сөз байластырмадым деген өтірік болар. Әрине. Енді кездесіп жатады, кездесіп те жүрген шығар, енді насып болмады дейді ол қазақта. Ал енді сіз өзіңіз жаңағы мәліметті айтылып жатыр, қасиетті Түркістан топырағынан шығыпсыз. Өте қуаныштымын. Сол жақта мысалға өзіңіздің жаңағы Шымкент жақта атастырып қояды, бір-біріне атастырады ғой бала кезде. Сондай бір жағдайлар болды ма? Ондайларға жолықпаппын шынымды айтсам. Жолыққан жоқсыз. Сіз өзіңіздің болашақ жарыңызды қалай елестетесіз, ол қандай болу керек? Жаңа айтып сіз екі жаңағы екетпейтін ер азаматтың сөзін деп. Сонда ол мінезі жұмсақ, жаңағыда биязы, өзінің көзқарасы болмау керек па? Өмірге деген? Енді қалай айтсам болады. Біздер енді оңтүстік өңірінен болғаннан кейін бізде келін адамға көп көңіл бөледі. Біздерде өзім әке шешем жаңағы педагогика саласынан болғаннан кейін әрине бияз болғанды қалаймыз. Жас ерекшелігі қандай болу керек? Сізге мәні бар ма оның? Жас ерекшелік ер адамға неғұрлым өзінен төмен болған жас қалаймыз ғой енді біздер. Досынан сұрайық, мінезі қандай? Мінезі жайдары. Ернар, сіз отбасында қанша баласыздар? Біз үш қыз, екі ұлымыз, бесеу. Сіз баланың? Мен кішісім, ең кішісім. Ең кенжесі. Қалғандардың бәрі үйлі баранды? Иә, үйлі баранды. Сізге маңызды ма? Жолдасыңыздың білімі болсын, болмасын? Маңызды емес деп ойлаймын. Отау құрғаннан кейінгі мәселен ер адам ғой, семьяны асырайтында, бағатында. Ал сіз сол қазір үйленуге дайынсыз ба? Былай өзіңіздің жағдайыңыз қалай? Аллаға шүкір, дайынбыз. Отау семья құруға. Аппаратын жеріңіз бар ғой жаңағы келіншіңізді? Соны сұрап тұрмын ғой. Енді дәл қазір Алматыда кезек не дейді ғой жаңағы? Мемлекеттік тарапынан сондай да тұрмын, жақындап қалды ғой. Жақсы, жақсы. Тайғаласа болып қалады дейсіз ғой. Жақсы, өте жақсы. Ал енді білмеймін бүгін бізге сіздің жаңағыдай бағыңызға қарай қандай қыздардың келгенін біз өзімізде көрген жоқпыз, соны тезірек көргіміз келіп отыр. Сіз енді ертең үйленсеңіз әкешеңізбен бірге тұрасыз ба? Жұмысым мен осы Алматыда болғаннан кейін ағам негіз менің шешемнің қолында, анамның қолында тұрады. Әкем өмірден өткен, анаммен бірге ағам тұрады. Сондықтан осы Алматыда тұрасыз ғой? Алматыда. Ауылдық жерге бармайсыз ғой? Анда-санда болмаса. Бір Алланың қолында ғой. Енді бір Алланың қолында әрине. Ал жарайды, онда көрейік
қандай қыздарға келген, енді сіздер, сізге ұнайтын шығар деп ойлап отырмыз өзімізде. Ал құрметті көрермендер, олай болса, бүгінгі өзінің бағын сынауға келген алғашқы аруымызбен таныс болыңыздар. Экранға қараймыз. Бухашева Айжан, жасы 32-де, туған жері Алматы қаласы, жұлдызы егіз, мамандығы домбырашы, бүгінде қосымша заңгер мамандығын оқуда, руы суан, бос уақытында домбыра шерткенді ұнатады, қарапайым қазақтың азаматымен танысып, отау құрғысы келеді. Сәлематсіз ба, Айжан? Сәлеметсіздер ма? Қош келдіңіз. Кіммен келіп отырсыз? Менің жан құрбым, Феруза. Феруза. Айжан, сіз 32-десіз, солай ма? Иә. Аха. А осы уақытқа дейін нағып тұрмыс құрғыңыз келген жоқ па? Жұмысыңыз көп болды ма? Жоқ, әлде талабыңыз биік па? Неліктен? Мен біріншіден 12 жыл оқыдым. Менің екі жоғарғы мамандығым бар. Және де бірінші орынға мен оқуды қойдым. Және де сапалы білім алғым келді. Сондықтан тек оқуды ғана ойладым. Содан кейін оқу бітіргеннен кейін... Қандай оқу орындарын бітірдіңіз? Мен бірінші Алматы Чайковский атындағы колледжді бітірдім. 4 жыл оқыдым. Содан кейін Құрманғазы атындағы консерваторияны 5 жыл оқыдым. Және де қазір Каспий қоғамдық университетінде, заң факультетінде бітірейін деп жатырмын. 3 жыл оқып жатырмын. Үшінші мамандықты игеріп жатсыз ғой. Иә. Енді сіз творчествоның адамысыз. Екі мамандығыңызда соған байланысты екен. Ал енді мына заң мамандығын алуға сізге бір нәрсе әсер етті ме, әлде өзіңіздің арманыңыз болды ма? Менің кездегі арманым қорғаушы болсам ба деп ойлап едім. Ал сізге енді осы уақытқа дейін жаңағы ұнатқан, сөз айтқан, отбасылы болайық деп айтқан жігіттер болған шығар? Иә, әрине, менде де алғашқы махаббат болды. Ол қай кезде болды? Консерваторияда ма, жоқ әлде одан бұрынырақ па? Иә, оқу жүргенде болды. Біз алғашқы махаббат болды. Бізде енді біраз жүрдік, бірақ өкінішке орай жігітім қайтыс болып кетті. Содан кейін өзіме лайықты, өзіме жігіт іздедім, бірақ көңіліме ұнаған жігіт болмады. Сізге қандай жігіттер ұнайды? Қазақтың жігіттерінің қандай қасиетін жаңағы бағалайсыз? Махаббатқа адал болса деп ойлаймын. Басты кейіпкеріміз жаңағы келі Түркістан топырағынан шыққан. Жаңағы өзіңіз естіп отырған шығарсыз бөлмеңізде отырып, жаңағы ер азаматтың сөзін екетпейтіндей болу керек менің жұбайым деп айтып жатыр. Сіз қалайсыз өзіңіз, мінезіңіз ол жағынан, құрбыңыздан сұрайықшы сол жөнінде? Айжан, өз іздеген жарына құсайды деп ойлаймын. Негізі Айжан өзі сондай жауапты. Бір айтқан екетпейді еш уақытта. Бірдеңен алдына мақсатқа қойса, соны істемей қоймайды. Өзі сондай бір ақ көңіл, ашық. Мен ойлаймын, өкінбейді деп. Сіздер көріп отырсыздар, біздің бүгінгі келіп отқан кейіпкердің қойып отқан талабын болашақ жарына деген. Сол талаптан шығалады деп ойлайсыз ба? Ойлайым, шығалады деп. Айтқан екетпейді. Иә, иә, өткені... Осы кісі қалай айтады, солай жүреді. Солай деп ойлаймын. Жақтарыңыз бар ма қоятын, Ернар? Біліп алыңыздар. Бұл кісі енді жан жақты жүреді ғой. Мысалы Астана, қай өңірде болсын жүре бергенде, мысалы ертең отан болып үй құрдыңыз деңіз. Сіз оған жан жақта жүргенде қай көзқараспен қарайсыз? Сосын жаңа анасына деген, мысалы үйде қалғанда оған көзқарасыңыз қандай сіздің? Анасына деген, оны қалай түсінесіз, қай мағынада түсінесіз мысалы? Әрине, анасын сыйлайтын боламын. Және де өзімде көбінесе басқа елге жарыстарға барып тұрамыз. Өзім шәкірт тәрбиелегендіктен басқа елдерге барып тұрғандықтан мен бәрін түсінемін. Концерттік бағдарламамен барасыздар ма? Бағдарламамен барамыз, көбінесе жарыстарға барамыз. Ал ертең сіз мысалға, сізді таңдалық делік біздің басты кейіпкеріміз. Мына жұмысыңды қой, жаңағы юридическийіңді бітірді, юрист болып отыр деп сізге айтса, келісесіз бе? Домбыраны жаңағы сол тума-туыстардың арасында үйде ойнайсың десе, сандыққа салып қоя аласыз ба? Жоқ, домбыраны тастай алмаймын, себебі мен қанымда біткен. Мен әкем домбырашы болған, әнші болған. Сұрақтарыңыз бар ма? Сіздің сұрағыңыз бар шығар мүмкін?
Менде сұрақ жоқ. Ал енді сұрақтарыңыз болмаса, қыздар, біз өзіміздің осы жар-жар телеклубында дәстүрлі сұрақ қоямыз. Өзіміздің қазағымыздың салт дәстүріне байланысты. Ырымдарға байланысты деген сияқты. Қолазы деген бар. Сол туралы не білесіздер? Қолазы дегеніміз ол сал серлердің бөрікке тағатын үкіге орап бір орайтын бір әшекенің бір түрі. Әшекейдің түрі. Иә. Ал қыздар жақсы? Оны да біледі екенсіздер, Құдайға шүкір. Олай болса, бөлмелеріңізге, бара бөлмелеріңізге болады. Егер рұқсат етсеңіздер, мен сіздерге домбырадан күй ойнап берейін деп ойлап едім. Рұқсат? Ернарға арнап. Ернарға және сіздерге арнап. Рахмет, бәрекелді. Қаршыға Медиаровтың күйі Атырау. Бәрекелді, үлкен рахмет. Кіші өздің мінезі сияқты екен жаңа күйдің өзінің орындалуында. Үлкен рахмет сіздерге, қыздар, бара беріңіздер. Айжан, біз бүгінгі біздің басты кейіпкеріміз сіздің көңіліңізде қандай әсер қалдырды? Маған жігіт ұнады. Өте қарапайым, өте сымбатты, және өте мәдениетті, және жақсы жігіт көрінді. Құрметті қыздар мен жігіттер, егер сіздер бойдақ болсаңыздар, өмірден өз сүйіктілеріңізді тапқыларыңыз келсе, жас ерекшеліктеріңізге қарамастан жар-жар телеклубына келіп қатысыңыздар. Біздің байланыс телефондарымыз 8701-125-93-51, 8777-686-30-16. Біз сіздерді күтеміз. Ал Гүлнар ханым, Айжан туралы не айтасыз? Біздің қызымыз енді білімі бар екені көрдік. Өнерлі адам екенін де көрдік. Бірақ білмеймін неге екен, осы жерде өзін өзі ашқысы келмей отыр. Бірақ бұл адамның мінезі бар. Біздерге білмеймін, бір жағынан ол қысылуы да мүмкін емес. Ол енді конкурстарға барып жүрген адам ғой. Мүмкін өзінің ойынша бір сабырлы, жаңағы жай адам болып көрінгісі келген шығар. Сіз қалай ойлайсыз, мінезі қандай? Бүгін келіп отқан бірінші алғашқы қызымыз, ол Таразы. Таразы ма? Таразы мен Саршаяндардың негізі екеуі өте бір-біріне жақсы жұп бола алады. Сондықтан ойлану керек деп ойлаймын? Ай, мен ойланбаймын ғой. Әлі дайын емес сияқты жада. Ереже ала ма? Мына халықтың алдында өнер көрсетіп домбыра тартып жүрген екен адам. Кішкене болса да енді білмеймін енді. Телеардың алдында мүмкін ол тек домбырамен ғана сырласатын шығар, жаңағы домбыра тартқан кезде барлық қасиет ашылатын шығар. А былай тұрған кезде мүмкін болады ғой ондай адамдарда. Енді мына қазақтың домбыра, қара домбыра тартқанына мен ырза болып отырмын, өнеріне керемет. Ернар, сіз не айтасыз? Сіз қандай ойда отырсыз? Қандай жалпы әсер қалдырды ма сізге Айжан? Баяу қимылдайды екен. Домбыраға келгенде енді керемет, оған шүбә жоқ. Бұл кісінің жаңағы күйін тыңдап Алматыда жүре беру керек шығар деп ойлаймын. Ал жарайды, енді әзірше ештеңе айтпай ақ қояйық. Алда екі аруымыз бар, соларды көріп алайық, содан кейін ойланарсыз. Ал құрметті көрермендер, олай болса бүгінгі екінші аруымызбен таныс болайық. Экранға назар аударамыз. Момбекова Шұғыла, жасы 23-те, туған жері Алматы қаласы, жұлдызы Бекеш, мамандығы аудармашы. Бос уақытында үй шаруасымен айналысып, құрбыларымен қыдырғанды ұнатады. Жомарт, денелі, өз сөзінде тұратын жеке кәсібі бар жігіттерді ұнатады. Құрметті көрермендер, олай болса бүгінгі екінші қызымыз Шұғыланы студияға шақырамыз. Сәлеметсіз бе Шұғыла? Сәлеметсіз. Қош келдіңіз. Кіммен келіп отырсыз? Жақын құрбыммен, Надиямен. Надия. Иә. Ал сіз 23-те қалай ойлайсыз? 23 жас нағыз тұрмыс құратын сәт деп есептейсіз бе? Өзім ойым
жақсы адам кездесіп атса, оның ертенің кеші жоқ. Ал сіз өзіңіз тұрмыс құруға дайынсыз ба? Иә, өзім дайын. Ал енді біздің бүгінгі басты кейіпкеріміз жасы 34-те. Қалай сіз ондай жаңағы арасы алшақ деп ойламайсыз ба, жоқ әлде сол дұрыс па? Жоқ, бір шетінен ол дұрыс, менен үлкен болып атса, ол өте дұрыс. Сіздің құрбыларыңыз өзіңіз сияқты жас болады. Ал бұл кісінің достары, жанұялары бар, үлкен азаматтар, балалары бар. Сіз солармен араласасыз ба? Жоқ, менің құрбыларым да жанұялары бар. Жас болса да көбісінің тұрмыс құрған көбісі. Ал енді сіз білесіз ғой, біздің жігітіміз жаңағы Түркістаннан. Ертең сізді таңдап жатса, мысалға делік. Сол жаққа барған кезде басыңызға орамал салып, жаңағыдай сәлем беруге дайынсыз ба? Әрине, сәлем беру дайынмын, өйткені мен әкешім өзі оңтүстіктен болады. Өзім Алматыда туылғанмын. А, оңтүстік, анаңызда жаңағы әкеңізде. Иә, өйткені оңтүстік несімен тәрбиелеп отыр. Аха. Ал енді сұрақтарыңыз бар ма қоятын? Сен өзің айтпақшы, жаңағы құрбыларым көп деп атсың ғой, менікі сенікінен де көп. Сол кісілерге көзқарасыңыз келешекте қалай болады? Сіздің егер де достарыңыз келіп қонақ болып кетсе, мен қарсы емеспін, өйткені өзім де қонақ күткенді өте жақсы көремін. Ал қыздар, сіздердің сұрақтарыңыз бар ма? Сұрағым жоқ. Олай болса, біз өзіміздің дәстүрлі сұрағымызға келіп жеттік. Қазақта қозы жасы деген бар. Соны білесіздер ме, ол неше жас? Иә, қозы жасы деген қазақта не бар? Балалары 10 жасқа келген кезде ол қозы жасы деп есептелген, яғни оның 10 жастағы баланың міндеті жұмысы сол қозы бағу деген. Яғни ол кішкентай кезінен бастап оны еңбекке баулып, сондай бір бастауыш классы деп есептелген. Дұрыс. 10-нан асқаннан кейін жаңа қозы жасы деп, қозы бағатын болғаннан кейін жарап қалды деп, содан кейін қозы жасы деп айтап кеткен. Сыйлығым бар еді, өзім қолымнан жасаған бұйымым. Соны сіздерге тапсырсам, рұқсат етсеңіздер. Рұқсат? Ол қандай сыйлық? Ой, қандай керемет. Менің анам өте қол өнерге өте жақын, маған үйреткені. Өзім кеше істеп келдім. Сіз мынаны өзіңіз қолыңызбен істедіңіз бе, өз қолыңызбен? Кеше өзім анам мен отырып екеуміз істедік. Қандай керемет. Сіз тапсырып кеттіңіз. Қандай ісіңіз? Ой, рахмет. Жақсы, қыздар. Онда жігітіміздің шешімін кейін біле жатасыздар. Бассыздар, бара беріңіздер. Рахмет. Шұғыла, сізге біздің кейіпкеріміз ұнаған сияқты, иә? Жасы үлкендігі бәрі ұнап тұр. Ал бұрын сіздің жүрген жігіттеріңіздің бірі көбісі жасы үлкен болып па сізден? Жоқ, мен бұрынғы жүрген жігіттермен жасы менен 1 жас, 2 жас болған үлкен. Аба менен 11 жас үлкен болған жоқ. Енді бірінші рет, иә? Ал егер қазір сізді таңдап жатса, қалай қарайсыз жас үлкендігіне? Қорықпайсыз ба? Жасына мен қорықпаймын, бірақ ары қарай уақыт көрсетеді. Ал Гүлнар ханым, Шұғыла қызымыз туралы не айтасыз? Шұғыла қызымыз туралы, ол бірінші жас па деп кішкене қорқып қалып едім. Басында. Бірақ сөзіне қарап, біздің сұрақтарымызға қалай жауап бергеніне қарап, тәрбиесіне қарап, және мына өнерлеріне қарап таңғалып отырмын. Ал Гүлнәс ханым, сіз қалай ойлайсыз, Шұғыла мен жаңағы біздің басты кейіпкеріміздің бір-біріне қарсы емес пе? Жұлдыздардың қарсы деп айтуға болмайды. Себебі бүгінгі келіп отқан кейіпкеріміз бекеш белгісінде. Бекештер өздері сол үй тіршілігіне, мына үй шаруашылығына өте бейім. Сонда үй үшін, бала үшін, бала тәрбиесі үшін, басқа адамға қызмет ету үшін, қасындағы жолдасына қызмет ету үшін жаратылған белгі. Сондықтан да мен ойлаймын, негізі біздің Саршаянның бүгінгі кейіпкеріміздің тілін табады деп ойлаймын. Сіз қалай ойлайсыз, досы? Лайықты деп ойлаймын мен өзім. Лайықты деп ойлаймын. Дайын екен отбасы құруына, дайын болып, нақты сауалға да жауап беріп отыр, мүлкі етпей. Өз басыммен дайын деп ойлаймын, жаман емес, жақсы қыз. Уақыт көрсетер. Жалпы жаман емес. Жаман емес, жалпы жақсы. Ал енді құрметті көрермендер, алда үшінші аруымыз бар. Экранға қараймыз. Жанна Жұмабаева, жасы 33-те. Туған жері Тараз қаласы. Жұлдызы суғойғыш. Мамандығы қаржыгер. Руы шапырашты. Бос уақытында үй шаруашылығына көп көңіл бөледі. Байсалды, денелі, лауазымды жігіттерді ұнатады.
Сәлеметсіз ба, Жанна? Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ма. Кіммен келіп отырсыз? Мен сіңілім Алинамен келіп отырмын. Туған сіңіліңіз ба? Иә. Ал сіздің жасыңыз 33-те. Жанна, неге әлі жалғыз жүрсіз? Енді студент кезімізде оқу деп жүрдім. Кейін бүгін ертең кездеседі деген сияқты. Енді ондай немен мақсатпен жүрген жоқ. Бірақ та сол көңілімнен шықпайтын болған шығар жігіттер. Ертең мысалға сізге ажырасқан бір ер азамат сөз салып жатса, балашағасы бар. Сіз оған қалай қарайсыз? Мен біріншіден жігіттің мінезіне, мінез құлқына қараймын. Ажырасып жатқан күнде де жігіттер бар ғой, сыпайы. Сол жануясын қалдырмайтын, балашағасына қарап тұратын. Ол енді бірінші жігіттің несі, мінезі адамгершілігі. Не білгіңіз келіп отыр қазір? Осы дәл бағана бөлмеде отырған кезде мен осындай сұрақты қояйыншы. Ернарға деген сізде бір ой болды ма? Осы сұрақты қоям деп келген. Ернар, болашақ жарыңыздан қандай, жарыңызды қандай көресіз, қандай қасиеттер көресіз? Енді басты мәселе үлкенді сыйлау ғой. Менің өзі жасы кеп қалған анам бар. Сол кісіні сыйласа деймін біріншіден. Одан кейін әрине ер азамат, ерін сыйлау керек әйел адам деген. Келген қонақтарды деген сияқты. Кішіпейілдікті күтемін мен балаша жардан. Айтыңызшы, әпкеңіз қатты қобалжып ренжіген кезде не істейді? Қандай болады өзі? Жоқ, ол негізінде ренжігенін жиі көрмеймін. Себебі негізінде әпкем қаталдау мінезі. Бірақ та ренжіп, немесе біреуге қатты ашуланғанда ойын тоқтатады. Керісінше, одан да сен сөйлеп ал, мен жай ғана сені тыңдай тұрайын деген пікірді ұстанады да. Ал кейін барып, ол адам ұрсып береді, әпкеме сөйлеп алады. Әпкем бір күн болсын, екі күн болсын ойланады да. Кейін ғана барып, енді нақты шешімге келіп, анасы суыған кезде. Иә, сол кезде барып, сен кеше маған кішкене мені ренжітіп, көңілімді қалдырдың ғой деп айтады. Мүмкін сізге де солар келер алдыңызға. Өте жақсы, өте жақсы. Сұрағыңыз бар ма қоятын? Менен сұрақ жоқ, досымда болған. Сұрақтарыңыз болмаса, біз өзіміздің дәстүрлі сұрағымызды қояйық, қыздар. Бізде жаңағы түйемұрындық деген не екенін білесіздер ме? Түйемұрындық деген ме? Жалпы қазақ халқымыздың ежелден келе жатқан дәстүрлерінің бірі. Ол жалпы жас келін түскенде, оның алдынан ауыл тұрғындары, жеңгелері, туған туысқандары шығып, қыз анасынан осы кәде сұрайды. Қыз анасы кәде таратып, одан кейін барлық туыс жұрт боп, жас шыбайларға, жас келінге күлі жақсылықтарды тілеп, жол болсын айтып кетеді. Ой, бәрекелді қыздар, қандай білімдісіңдер. Рахмет көп-көп, шығарып салайық. Жігіт қалай, ұнады ма? Жігіт жақсы, Ернар байсалды, салмақты жігіт екен. Жақсы жігіт. Сізді таңдаған қалайсыз ба? Ернар мен таңдаса, жақсы жұп боламыз деп ойлаймын. Ал Гүлнар ханым, сіз не айтасыз Жанна туралы? Біздің жігітіміздің өте салымы бар екен. Керемет жақсы қыздар келді алдыңызға. Мына үшінші қыз өте жақсы адам екен. Талапта қоя біледі. Және сабырлылды, өте сабырлы адам екен. Мен қазіргі ойым енді үшінші осы біздің келіп отырған Жаннамыз лайық па деп отыр. Мен де сіздің өзіңіздің ары қарай жүрегіңіз біледі. Бірақ сіз ене ретінде осы Жаннан айтасыз үшінші қызды. Осы дұрыс деп айтар едім. Ал Гүлназ ханым, жұлдыз жорамал бойынша қалай бір-біріне сәйкес келе ме? Менің ойымша осы үшінші келген қыз ақыл тоқтатқан, сондай оның тұрмысқа шықпай жүрген негізі бір ер адамдар кішкене қорқатын сияқты одан. Өйткені мінезі қатаңдау, қаттылау, кім болса соған ыржалақтап күле бермейтін сондай бір ұстамды мінезі бар. Ондай ер мінезді қыздардан әрине кез келген жігіт оған сөз айта бермейді. Әрине. Сондықтан да бұл шын мәнінде бүгін ашылып ішіндегісінің бәрін ойын таза айтып отыр. Бір жағынан екеуіңіздің араңызда мінездеріңізде де бір ортақ нәрселерді мен байқап отырған сияқтымын. Сондықтан осы үшінші қызбенен екінші қыздың арасында ойланып көріңіз деп айтқым келеді. Үш қыздың ішінде сіз кімді айтар едіңіз досыңызға? Мен Шұғыланы айтар едім. Ал енді өзіңіз не айтасыз осы үш қыз туралы ойыңызды тұжырымдап кетсеңіз? Енді біреудің өсіріп отқан ұл қыздары ғой, енді оның
әрқайсына сен анадайсың мындайсың дегеніміз артықтық болар. Өзім таңдағаным бар енді жалпы. Иә, таңдадыңыз ғой. Сезіп отырмын. Ендіше гүліңізді алып жеңгетайдың қасына барыңыз. Жортқанда жолыңыз болсын. Қошеметпен қарсы алайық. Бәрекелді, құрметті көрермендер, бүгін біздің басты кейіпкеріміз Ернар, біздің жар-жар бағдарламасы арқылы өзінің аққуын болашақ жарын тапты деген үміттеміз. Бұлардың арғарайғы өмірлері әрине біздің назарымызда болады. Құрметті қыздар мен жігіттер, егер сіздер бойдақ болсаңыздар, өмірден өз жартыларыңызды тапқыңыз келсе, жас ерекшеліктеріңізге қарамастан міндетті түрде біздің жар-жар бағдарламаға хабарласыңыз. Біздің байланыс телефондарымыз 8-777-686-30-16, 8-701-125-93-51. Біз сіздерді асыға күтетін боламыз. Келесі кездескенше хош сау болыңыздар. Ұйадан бауырласын Амалым не Жат жұртқа жаралғансын Бәрі жоқ қой Өмірге келгендердің Бағың жансын Боташым қарлығашым Домбыраның шегінде жоқ